الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Аллан қалауымен Қатонқарайға да жеттік. Мына жақта жергілікті жігіттер күтіп алды. Машалла, Алла разы болсын. Жақсылардың бірінші тиеп артшы береді, қалғанын ешек арбамен сатшы береді. 1000 теңге, 2000 теңге бір арба қарып жүрсеңдер. Шымкенттіктен ренжіп қалмай ма? Біз жолға шығатын кезде дөңгелек жарылып қалды. Осын жөндетеміз. Сосын ол жақта, Қатон жақта тамақ алып алыңдар деп жатыр өздеріңмен бірге. Қазір алдымызда екі жол шығып тұр. Соның қайсына түсетінімізді білмей отыр. Қазір жігіттер картаны қарап отыр, зерттеп жатыр. Адамның өмірі де солай ғой, әрдайым алдымыздан екі жол шығады. Біреуі қара жол, біреуі ақ жол. Ассалямуалейкум, ағайындар. Қалайсыздар? Қалай жараймасың? Әзизжан айналайын келбетіңнен. Ассалямуалейкум. Ассалямуалейкум. Шүкір Аллаға. Шығыс Қазақстан деп тұрмыз ғой, Құдай қаласа. Азизға бағасын айтып жетіп, Алтай бүтін түркінің атасы, бүтін қазақтың қырғыздың атасы болған түркінің алтын бесігі Алтай. Сол Алтайдың маңында Қатонқарағайға, шығысқа жол тартамыз бұйырса. Абайдың туған жеріне, қазақтың алтын бесігінің бірі. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Я Раббил аламин, сен әл-фаттахсың. Біздің жолымызды ашып, Құдай қаласа өзіңнің берекетіңді, я Рабби, жаудырып, аңсаған, алға қойған мақсаттарымызға жетуде бір өзің жәрдем бере гөр, я Раббил аламин. Я Аллахым, осы сапардан көптеген ғибраттар алып, көптеген өзімізге пайдалы нәрселер алып, Құдай қаласа елге, жерге пайдалы болатын контент жасауымызды бір өзің нәсіп қыла көр. Ал ақ жол, қара асфальт. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля саййидина Мухаммад. Әлі қайып бар жолда. Қайып керек па? Алып қойсын, алмасы olmayды. Бисмилла, құрметті көрермен, баршаңызбен қауышқанымызға шын жүректен қуаныштымыз. Біздер рухани сапар, санат, жол тревел және жұма подкаст ұжымы бірге Құдай қаласа Қазақстанның шығысына жолға тарттық. Сол жақтағы керемет табиғат аясында тарих, дін, жалпы руханият, ағартушылық мақсат сіздерге бір жақсы білім, дүние, контент ұсыну. Сондықтан соңына дейін видеоны көріп, қолдап, таратып, демеп, бірге болыңыздар. Кеттік иншалла.
Қазақстан. Бұйырса. Не, закупать етсізге келдік Магнумға. Тамақ, жолға. Дайын нәрселер алуға. Аналар не алып жатыр екен? Қарайық. 800 шақырымдай жер, құдай қаласа. Жолда әдемі жерлер болса, рилстар, сосын подкаст, сондай түсіруге тырысамыз. Жалпы сіздерге пайдалы болуға тырысамыз, құдай қаласа. Осы көп адамдар сұрап жатады, сапар намазы қалай оқылады деген сияқты. Соның ең басы, қадірменді біздің көрермендер, мынау қалаңыздан шығып бара жатасыз ғой. Қалаңыздан шығып бара жатқан кезде, қаланың соңғы үйлері көрінген кезде, сол жерден сапар басталады. Сол жерден сапар. Яғни сол жерге жеткенде сіз уже намазды қысқартып оқып бастайсыз. Егер де сіздің конечный точкаңыз 90 километрден асса. Түсіндіңіздер ма? Дәл осылай болып есептеледі. Сапар оң болсын. Қазіргі таңда біз Алакөл жақтамыз. Қазір осы жақта тоқтап, намаздарымызды оқып, Аллаға шүкір, әбеттерімізді ішіп алдық. Сапардағы серіктестеріміз енді оянып енді әңгіме айтып жатқан секілді. Жалпы жақында Олжас Бейсенәлі ұстаздың парақшасынан да оқып қалдым. Үлкен ғалымдардың сөзі бар екен. 3 нәрсеге ақша құрту ысырап болып саналмайды дейді. Соның біреуі әтірге жұмсалған ақша, екіншісі кітап алуға жұмсалған ақша, және де үшіншісі сапарға дейді. Яғни қандай сапар? Оң сапар, иә? Дұрыс сапар, рухани сапар, білім аламын деген сапар, ғибрат алам деген сапарды күнәға арналған сапар емес. Сол себепті Аллаға шүкір осындай сапарға шығып жатқандарымызға Алла тағала жолымызды оңынан қылсын. Сіздер де сапарға шығыңыздар. Maşallah camda geldi ya. Біз енді мына шығыс жақта сапарда жүрміз ғой. Алтай тауларының етегінде. Жаңа Елдос ұстазымыз тафаккур туралы айтып жатыр ғой. Мұндай табиғатты көргенде, шынымен де адам баласы Алла тағаланың ұлықтығын сезінеді. Бұл Алла тағаланың ұлықтығы хадистерде, аяттарда келеді, бірақ біздің осы Алтай тауының тумасы, шығыстың тумасы Шәкәрім қажы керемет жазған. Шәкәрім қажының Шариатул Ислам деген кітабы бар, білесіздер. Бұны біз мұсылмандық шарты деп айтып жүрміз. Сол Шәкәрім қажы Алла тағаланы ұлықтау деген бабында мынандай сөз айтады. Алла тағаланы мадақтауда, ұлықтауда, оның ұлылығын тануда, ағаштың, яғни теректің, ағаштың бір жапырағының өзі бір том кітаппен тең дейді. Бұл сөзі және Шейх Сағди Ширазиге сілтеме қылып айтады.
шын мәнісінде де қарап тұрсаңыз, біз деген бір жапырақ емес, қаншама Алла тағаланың ұлық жаратылысын көріп жатырмыз. Тау, тас, өзен, көл, өсіп тұрған гүлдер, мұндағы хайуанаттар, мақлұқаттар, бұның барлығы Алла тағаланы танытуда қаншалаған кітаптар екенін көзбен көріп жатырмыз. Қатон-Қарағайға келіп отырмыз ғой. Қатон-Қарағайға келіп, альхамдулилля, табиғаттың аясында сондай бір керемет болып жатыр енді. Мынау жаңа мен айтамда, мынау білесіз бе, біз Ханафи мазхабында намаз оққан кезде көзді ашып тұрып оқимыз. Бізде көзді жабуға болмайды. Көзді ашып тұрып, сәждеге түсетін жеріңе қарап тұру мұстақап амал екен де бізде, Ернар ұстаз, Сұңғат ұстаз. Сол кезде не үшін деген кезде ғалымдар айтады, көздің құлшылығы дейді. Көз жабуға болмайды дейді. Ол да көздің құлшылығы дейді. Адам бір жерге қарап отырып, концентрация жасауды үйренеді ғой, былайша айтқан кезде. Оның үстіне оның пайғамбарымыздың да хадисі бар. Жаңағындай сәжде жасайтын орындарыңа қарап тұрыңдар деген ше. Демек біз нені түсінеміз? Адамның аяқпен жасайтын құлшылығы бар. Адамның жаңағындай ойымен, жаңағы Алланың ұлықтылығын ойлап, тілімен, құлағымен, қолмен жасайтын құлшылығы бар да, және де көзбен жасайтын құлшылығымыз бар. Көзбен жасайтын құлшылығымыз ол жаманнан көзімізді тыйып, ал жақсы ғибрат болатын нәрселерге қарап отырып, міне ғибрат алу көзбен, ол құлшылық. Валлахи бұл құлшылық та. Және де мынау табиғатқа қарап, тауларға қарап, Алланың әсем жаратылысына қарап ғибрат алу, ол құлшылық, ол сауап. Ол кәдімгідей сауап. Өйткені мынандай нәрселерді көрген кезде шынымен де сен Алланың ұлықтылығын түсіне бастайсың да. Сапарымыздың 800-ші километрі аман есен келе жатырық. Бұйырса Өскеменге шамалы қалды. Алла жеңілдігін нәсіп етсін, жол амандығын нәсіп етсін. Табиғатқа қарап, тамсанып, одан әрі көргіміз келіп жатыр. Ұстаз, қалайсыз? Ассалаумағалейкум. Кеттік жүрекке, иншалла. Жақсы, жолдары өте тамаша екен, шаршамай, альхамдулилля, әдемі келе жатырмыз. Қалайсыз, Ернар ұстаз, жақсы ма бәрі? Аллаға шүкір, керемет. Машалла. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. Жалпы ауылдық жерде қызмет етіп жатқан имамдарға мың алғыс. Комментарийға сөйтіп жазып кетсеңіздер, олар да көріп, сосын андай өзі бір марқайып қалады да. Хотя бы сөзбен демеу жіберіп. Қазақстан мен Ресейдің шекарасы 7000 шақырым. Енді түзуімен есептесек 4000 шақырым құрайтын шығар. Сол айтамда, Алла тағалаға осы өтіп бара жатып дұға қылайық. Осы Алтай мен Атыраудың арасында ауылдардың барлығында қияметке дейін азан дауысы естіліп тұрсын. Қияметке дейін дұға қылынып тұрсын. Құлшылықтарымыз қылынып тұрсын деген тілек қой. Сол. Абай облысы Қалбата ауданы Жаңаөзен ауылдық мешітінің имамы Бөкен ұстазымызға Найып ұстазсыз ғой енді, ұстазсыз. Ұстазға қызметі үшін Нұрсұлтан Рысмағамбетұлының сира кітабының бірінші томын сыйлыққа береміз. Бізден кішкене болса да сізге сыйлық, қызметіңіз жана берсін ұстаз. Құтты болсын. Болды.
онда менің ауылымда 50 километр жерде ең соңғы азан айтылатын мешіт бар. Құрманғазы ауданында. Көптоғай деген ауыл бар өзі. Мына шекарада тұрған халықтардың мінезі кішкене тентектеу болады. Өмір бойы олар елді қорғап, ауылды қорғап сөйтіп өскен. Содан Көптоғай деген жерде дау болып, не көрген шығарсыздар желіден. Махамбет айтады, қиғаш үшін қырылдық, жайық үшін жандастық, еділ үшін егестік деген, сол қиғаштың бойы. Содан деген жаңа мешіт деген негізі біздің рухымызды көтеретін нәрсе ғой. Содан ауылдың үлкендері бар, облыстың үлкендері бар, әрі бері дау туғанда айтты. Көптоғай деген ауыл, нетсең ар жағында Ресейдің ауылы көрініп тұрады. Айтады, мешіттің күмбезін биік қылып салып қойыңдар деді. Білсін, қазақтың ауылы екенін, қазақтың жері екенін деді. Ол да бір символикалық мәні бар нәрсе де, мешіт медресе деген заттар. Мұсылмандар бір-бірлеріне бауыр дейді. Осы аятқа қатысты мынау үлкен ғалым Абдулла Сироджуддин деген ғалым айтады. Бұл аят жаңағындай ұстаздарымыз отыр. Иннама деген кезде бұл жерде харфул мұқайят деген бар. Яғни мағынаны шектейтін, мағынаны кең ауқымда жібермейді, шектеп жібереді да мағынаны. Сол кезде мұсылманға тек қана бауыр болу керек, басқа ешкім бола алмайды деген мағына шығады да. Орыстарда мынандай сөз бар ғой, родители не выбирают дейді да. Сен өз ата-анаңды таңдамайсың дейді. Дәл сол сияқты біздің исламда сен де бауырды таңдамайсың да, оны Құдай саған таңдап береді да. Қалай таңдап береді? Құдай оған иман берді ме, болды ол сенің бауырың да. Сен де онымен бауыр болудан басқа вариант жоқ болды. Алла тағала оған иман бергеннен кейін да. Және де әдейілеп сосын ары қарай Алла тағала не деп айтты? Фаслиху байна ахавайкум. Ендеше бауырлардың арасын жарастыратын, бауырлардың арасын қосатын, араларында бауырмашылдық арттыратын амалдарды істеңдер қаны деді. Осыны істеген адам, бауырлардың жарастыратын амалды жасаған адам, ол үлкен сауапқа ие болды. Ал құрметті достар, біз Өскемен қаласындамыз. Артында тұрған Халифа Алтай атамыздың атына берілген орталық мешіт. Үлкен, зәулім, әдемі, керемет мешіт. Енді ары қарай, шығысқа қарай, Қатонқарағайға жол тартатын боламыз. Біз жолға шығатын кезде дөңгелек жарылып қалды. Осын жөндетеміз. Сосын ол жақта, Қатон жақта тамақ алып алыңдар деп жатыр өздеріңмен бірге. Өскеменнен қазір Құдай қаласа тамақ полный не істейміз. Закупать етеміз. Жақсы, Азиз, істеп кел. Істеп кел. Мынаумен жетіп ал, тездетіп жетіп ал. Насос сатып алу керек екен сосын. Тағы біздің қатарымызға осы Өскеменнен қосылған бір кісімен таныстырып қояйын. Сұңғат Самет деген жігіт. Бұл да бұл кісі де ұстаз, имам, әлеуметтік желіде өзінің сұрақ жауаптарымен белгілі болып жүрген кісі. Қызметі Астана қаласындағы Ғылмани мешіттің ұстазы. Дұрыс па? Дұрыс. Қате айтып қойған жоқпын ба? Өте дұрыс. Камера қосқан кезде андай ресми не істемейік, свободно отыра бер. Біз араласамыз. Сол. Магнумға келдік. Колясканы таппай жүрміз. Коляска тауып, осы жерден жаңа 2-3 күн боламыз ол жақта. Сол 2-3 күн болуға не істеу керек? Заттарымызды алу керек. Бізге ең бірінші керек ет бұл. Дайын? Казбектікі жоқ па дайын? Әжді қымыдыбы бар екен. Осы өзі отқан. Қымыдыбысы бар екен. Мынандай сапарға шыққан кезде көрдің ба? Халал табу не да? Бірақ қымыдыбының табасын іздеп жүр. Қымыдыбы жақсы табылады қазір. Иә. Баяғыдай емес. Қазақстан
мұсылмандар діни басқармасының халал белгісі. Дін киген мен бар ма? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Сіздер сол сұңғат зират етпек болды. пайдаға толы сапар ете көр. Аллахым жолымызды ашып, барлық оңынан болып, апаттардан, жамандықтардан, тіл көзден, жолда болатын барлық жаманшылықтан бір өзің сақта, я Рабби. Аллахумма солли ва саллим ва барик аля саййидина Мухаммад. Амин Аллах. Қатонғараға шықтық, қазір 2 машина едік, 3-ші машина қосылды бізге. Санымыз көбейіп жатыр, Алла қаласа. Әртүрлі жолдар бар екен, Өскеменнен Қатонға баратын. Сол қазір бір жолды, тиімді жол таңдап, Алла қаласа шығамыз. Қазір біз жанармай құю бекетіндеміз. Көліктерімізді жанармайға құйып алып, Алла қаласа жолға шығамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қызықты сәттер алда. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان الله. Қандай керемет аят. Мына жерде бүйтіп айтып тұр да. Роббана дейді. Раббымыз дейді. Иннана сами'на дейді. Шынында да біз естідік дейді. Кімді дейді? Мунади ай юнади лил иман ан амину би раббикум дейді. Раббыларыңа иман келтіріңдер деген шақыртуды, дауысты, үндеуді, осы бір нәрсені біз естідік дейді. Фааманна дейді. Естідік дейді, және де біз иман келтірдік дейді, я Раббым. Енді не дейді, ары қарай Алла тағала бізді дұға сұрауға үйретіп жатыр да. Раббана ғфир лана дейді, я Раббым бізді кешір, зунубана, күнәларымызды кешір. Ва каффир анна сайиатина, күнәларымызды кафарат ет, яғни күнәларымызды жойшы дейді да. Ва таваффана маал аброр, яғни абыройлы, салихалы адамдармен бізді бірге тірілтші деп жатыр да. Қандай керемет, субханалла. Мынау өзің жаратқан тауларды, әсем табиғатты көрдік, я Аллах. Сенің құдіретің шексіз, я Раббил Аламин. Саған иман келтірдік. Сенің елшіге иман келтірдік, я Раббил Аламин. Тамыз жауып жатқанда, өзіңнің нұрын жауып жатқанда біздің дұғаларымыз кері қайтара көрмек. Я Раббил Аламин. Баршаларымызға екі дүниеде абырой беріп, өзіңе ғана мұқтаж болатындай, я Аллах Тағалам, байлық бере көр. Ислам жолында сарп етіп жұмсайтындай, я Аллахым. Өзіңнің дініңді таратуға жәрдем болатын, я Аллах Тағалам. Мал дүние бізге нәсіп қыла көр, я Раббил Аламин. Және де сол мал дүниенің ішіне батып кетпей, я Аллахым. Әрдайым өзіңді еске алып беретін, өзің үшін, я Аллах Тағалам, еңбек қылатын, өзіңнің дін жолында, я Аллахым, шаршамайтындай баршаларымызға күш қуат бер, я Рабби. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля саййидина Мухаммад. Амин Аллаху.
Қатонқарағайға жақын ауыл. Бұрын аудан болған ескі аттау Зырянск, қазіргі Алтай деген ауыл. Осы жерде керемет мешітке тоқтадық, кішігірім асыр намазды оқып алу үшін. Жалпы негізі бұл жерде ауыл болған, бұл қазақтар мекендеген ғой, осы Союз келген кезде нетіп қалған кішкене. Қазір Аллаға шүкір қазақтар жететін жерде. Қазір жамағаттарымызда әртүрлі ұлттардан бар. Орыс ұлттардан да бар, тұңғандардан да бар, татардардан да бар. Мұсылман орыстар. Мұсылман, бұл жерде осы жердегі шулап шықты ғой, бұл Қаричықтан, Абдурахман деген. Осы жерде шықты ма? Осы жердікі ол. Машалла. Қазір Иорданияда оқып жатқан. Ол өзі көркем мінез. Осы жерде қажылыққа барып келген бірнеше орысымыз бар. 5 уақыт намазда кәдімгідей ана мынау бұлардың несі көбі бізбен анандай ырымдармен етілмеген ғой. Таза ұстайды бұлар. Несі жоқ ана мынауға. Қоспас жоқ. Осылай. Осы қалай керек деді, солай ұстайды. Несі жоқ анандай бұлай. Енді бірақ кісімен қарым-қатынастары өте жақсы. Мынандай нелер жоқ. Дүзу қалай бар, солай айтады. Мынандай несі жоқ. Арамдығы жоқ деген сияқты. Халық саны қанша бұл ауылдың? Енді 40 мың деп неде айтады, бірақ одан көбіреуді айтады, одан азырақ қазір негізі 40 мың болмайды дейді енді. 36, кейбіреулер айтады 30 дейді. Бірақ жалпы негізінде былай халық бар, бірақ мынандай халыққа мына негізінде мешіт кішкене ғой, бірақ ол мынаны өзі былай жұмада ғана болады. Мұсылман аз мында негізі. Бір мешіт қой, мұсылман аз болған, анандай мұсылмандар бар енді. 5 уақыт намаз емес. Ал бірақ сондай мұсылмандар. Жалпы негізінде осы жерде орыс халқы көп тұрады мына жерде. Жалпы вообще негізінде бұрын өте аз болған. Мына жерде үлкен ақсақалдар бар, орысша сөйлеп кеткен. Солар айтады, біз санаулы ғана 10-ақ семья болғанбыз дейді. 10 отбасы ғана болғанбыз дейді, бірінші келгенде дейді. Мына жерде көбінесе сол, мына жерде не бар? Кең бар, орысша рудник қой енді. Содан кейін фабрика бар мына жерде, соны өңдейтін. Содан кейін мына жермен айналысатындар бар, егінмен айналысатындар. Егін болғандағы оңтүстік Қазақстандағы сияқты не емес, жеміс емес, астық қой ана. Күнбағыс, сол нелер, сол майын нетеді, ол бәрі емес ол. Бір санаулы ғана бір шаруашылықтар бар, соның өзінің қол жұмысшылары бар. Ал жалпы негізі сол мына жерде лесхоз деген бар ана неменеде, ағаш немене айналысады. Қор, сонда қор, бірақ ол анандай қор емес, катондық сияқты емес. Қор, оны катондық сияқты емес бірақ ол. Бірақ жалпы ағаштарды нететін. Нацпарк емес па? Нацпарк сияқты, бірақ нацпаркқа жатпайды ғой олар. Алла разы болсын. Лесничество деп айтады орысша. Жақсы деп алып қайтыңыздар. Сапардың бір қиыншылықтарының бірі ол сенімді әрі адал мейрамханалар, асханалар табу. Сол жағынан кішкене қиындықтар болады. Сұрастырамыз жүрген жерімізден. Сертификат бар ма, халал дамудың, иттеріміз қалай деп. Соған мән беріңіздер, құрметті мұсылман бауырлар. Жалпы сапарда жүрген кезде анандай қарнымыз ашып қалыпты ғой деп әрбір жерге бір кіріп тамақ іше салып керек емес екен да. Егер сіздің жергілікті жеріңізде мұсылмандар бар болса, ол жерде халал асхана бар деген сөз. Бірақ мына жерде халал асхана деген жазу жоқ. Бірақ келіп жаңағы имамның үндеуімен тауып алдық. Осы жерде кісілер етті өздері бауыздап, өздері сойып, жаңағы тауықтың етінде сертификаттары нелері бар. Сондай бір. Келіп қалдық, Аллаға шүкір. Келіп қалдық, Аллаға шүкір. Өте маңызды. Өте маңызды. Уағалейкум ассалам.
ары қарата өтесіздер қазір. Қанша шақырым? Қанша бір 100 шақырым? Аэропорт салына тұр, Точно өтетініңізді білдіңіздер ғой, өтіп кетпейтініңізді, тоқтамай өтіп кетпейтініңізді білдіңіздер ғой. Алланың қалауымен балалар тоже дайындалып нетіп жүрді. Сол. Бара, локация жүріп көрмедің ғой. Өздеріңіз Өскеменге кетедіңіздер ме жаңа барлықтарыңыз? Қатонға келіп кіріп жатырмыз. Бауырларымыз күтіп алды. Алла разы болсын. Шаршаңқы, байкең бар. Мен бос көресің бе деген жақсы Алла келеді. Нұрик айтып жатыр, не істеп жатсың, сүйегі оқтап жатыр, не істеп жатсың, сүйегі оқтап жатыр ғой. Ақа солай деген сияқты. Ұстаз, мына сапарлатып келіп жатырмыз. Мына жолда тоқтай бергім келеді ғой, суретке түсіре беріп, видеоға түсіре бергім келеді. Негізі біраз ертерек жететін едік. Дегенмен мына әсем табиғат, мына Құдайдың жаратқанын көрген сайын ана жерге түсіріп бір нәрсе түсіргім келеді. Мына жерге түсіп бір нәрсе түсіргім келеді. Сонымен сәл аялдап кеш батып мына Қатонға да жетіп отырмыз осы тұрғанда. Аллаға сан шүкір болсын. Бірақ енді біз ешкімге ондай аса бір айтқан жоқпыз. Дегенмен бұл ауылда да ұстаздың оқырмандары бар екен, жамағат бар екен. Сол жігіттер біздерді күтіп жатыр, Аллаға шүкір. Мына жерде Өскеменнен келіп жатырған аэропорт салынып жатыр екен, бұнда иә? Қатон Қарағайға аэропорт салынып жатыр екен. Яғни ішкі туризмнің дамуы, ішкі туризмнің өсуі ғой, бұл нәрсе, жақсы ғой, шын айтамын, енді мен өте қатты қуаныштымын мына жерде көргеніме ше, Ернар ұстаз. Сондықтан осындай жамағаттар келіп қалып жатыр. Алла разы болсын жігіттерге, мына жерде күтіп, мына жерде бір тоқтамай өтпейтін жер бар екен, сол жерден тоқтаған бойда амандасып, дастархан жайып, сәл аялдап, өйткені біздер ары қарай Берел деген ауылға бар жатырмыз. Себебі бұл жерге тоқтауға болатын еді, Қатон ауылына да. Дегенмен бізге кеңес бергені, ар жағында Рахман көлі бар, тағы да басқа сарқырамалар бар. Сол нәрселерге, сол жерлерге жетуіміз, оңай болсын, жетуіміз тез болсын деп, осы жерден 80 километр жердегі Берел деген ауылға орналасайын деп жатырмыз. Ол жақта да ұстаздың оқырмандары күтіп отыр бізді. Ұстаз негізі өзін сәл ыңғайсыз ұстайды, бағаламайды негізі. Көп жерде ұстазды таниды, құрметтейді, білімін алып жатқан жамағат өзінің алғысын білдіреді. Сондықтан қай жерден бар екендеріңізді жазып кетіңіздер, қызық болсын ұстаздың оқырмандары. Мен ана ұстазбен бірге ана жақтағы, бұл жақта Ресеймен шекаралас қой. Мен ана Орал жақтағы Ақсай, сосын Бөрлі аудандарында барған кезде ол жақта да ұстазбен суретке түсіп, ұстаз танып жатты да, сонау Ресеймен шекаралас жерде. Яғни ұстаз өзін сәл неғып жүр енді, кішкене бағаламай жүр. Сондықтан ұстаздың оқырмандары қай жерден бар екен, соны жазып кетіңіздер, қызық болсын. Ұстаз да ертең комментарияның бәрін оқиды ғой, Алла қаласа. Қатонның жамағаты бізді күтіп жатқан, біз бұл кісілерге күт деп айтқан жоқпыз, бірақ алдымыздан осылай қонақ жайлығын көрсетіп күтіп жатыр. Жігіттер, күтпеген жерден күтуі болып жатыр. Алла разы болсын жігіттер. Аллах тағала отбасыларыңызға, мына жасап жатқан жұмыстарыңызға берекет берсін. Алланың қалауымен Қатон Қарағайға да жеттік. Мына жақта жергілікті жігіттер күтіп алды. Елді ұстазды танып, бәрі шайға шақырып, осы жақта кішкене кідіреміз. Ары қарай Берел ауылына қарай шығамыз. Осы жақта жігіттер бізді күтіп алып жатыр. Машалла, Алла разы болсын. Жалпы қазақтың қонақжайлылығы мықты ғой. Естіп бір-біріне хабарласып, ұстаздар келіп жатыр деп дайындалып, ұйымдастырып, осылай әдемі көңіл күй сыйлап жатыр. Алла разы болсын барша бауырларға. Негізі білеміз, сондықтан қуаныштымыз көргенімізге. Біз де қуаныштымыз. Болды, иншалла. Ассалаумағалейкум. Алла разы болсын жігіттер. Жоқ, стоп. Абылай қара бер. Қатон ауылындамыз. Осындай әсем мешітте Құтон оқып, бір сағаттан кейін таң оқимыз, Алла қаласа. Аман есен жетейік. Жақсы, ассалаумағалейкум жігіттер, ертең кездесеміз, Алла қаласа. Селам, дәке, қалайсыз, жақсысыз ба? Оят жібердік па?
Жамағат жібермей қалды ғой, қатон жамағат. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз, жақсы саламатсыз ба? Мына жерге қатоннан өтіп Берел деген. Берел ғой ауылдың аты, иә? Берел деген ауылға келдік. Мына жерде қап-қараңғы, бірақ таңертең тұрған кезде шок болатын сияқтымыз. Қалайсыз, әке? Жақсысыз ба? Әуреге сап қойған жоқсыз ба? Болмаса қайта берейік. Жаслан ба дейсің? Кеп қалдық ал? Жақсы, қош келдіңіздер. Мына кіріңіздер. Болды, иншалла. Таңғы оқып жата қалайық айналайын. Кіріп кетті. Сол ертең, таңертең көреміз біздер. Сіздер 1, 2, 3. Осы енді көріңіздер. Біз қазір Берел деген ауылдамыз. Қатонқарағайдан ары қарай тағы да бірнеше шақырым жүресіздер. Осы жерге келіп, мына жерде киіз үйді ішінде таң намазын оқып алдық та бірден ұйықтағанбыз ғой. Тұрып қалсақ, түнде мынау табиғатты көрген жоқпыз, енді тұрып қалсақ, сөйтсек таулардың арасында ұйықтап жатырмыз ғой. Субханалла. Сол керемет болып жатыр. Бүгін Алла қаласа енді жұмыс күні бізде. Бүгін бірыңғай Құдай қаласа видеолар түсіреміз, съемкалар түсіреміз, подкасттар түсіреміз. Сосын жаңағы Қатонқарағайдың жамағат жігіттері бар, кешке қарай от жағып қойып, Құдай қаласа сол оттың алдында отырып, көрермендермен подкаст түсіреміз. Иә, бізбен бірге болыңыздар. Қазіргі тәңіршілер уағыз айтсаң қателік іздейді ғой. Бұл сияқты болып тұр. Жалпы пайғамбарымыздың білесіздер, сапар жайлы айтатын көптеген хадистері бар. Сапар ол ауыртпашылық, сапар деген ол оңай іс емес. Қайсы біреулердің шаруаларыңды бітірсеңдер, дереу үйлеріңе қайтыңдар дейді. Яғни жай бостан босқа қыдырып жүре берме дейді. Бірден сапарыңды аяқтадың ба үйге қайт дейді. Өйткені басқа бір хадисте ас-сафару қитаатун мин азабил қабр дейді. Сапар бұл қабір азабының бір кішкентай ғана бір бөлігі дейді. Өйткені сапардың өзінің бәрібір ауыртпашылығы бар деген сөз ғой. Және де сафар деген сөз негізінде араб тілінде біздің ғалымдарымыз айтады. Сафар деген мынау асфар деген күн шығып келе жатқан уақытты айтады. Сапар деген яғни күн шығушы деген мағына, яғни адамдардың нағыз шынайы келбетін көрсететін нағыз уақыт дейді. Шынымен сапарға шыққан кезде сен адамның кім екенін білесің. Біз бір адамды мақтап атамыз ғой, ойбай мынау күшті, мынау адам тамаша, ой осы адам деген кезде Омардың бір айтқан сөзі бар еді ғой. Тоқташ, сен бұнымен көрші болып тұрып көрдің ба? Сен бұнымен ақшамен алыс беріс жасап көрдің ба? Немесе сен онымен сапарға шығып көрдің ба? Деп айтқан сөзі бар да. Қараңыздар, Омардың өзі осылай тексеріп жатыр да. Рахман көліне барамыз. Ұстаз Берел ауылы. Рахман қайнады, Рахман көлдері. Біздер мынау қатоннан өтіп Берел ауылына келіп, одан әрі таңғалып, мынау
Рахман бұлағына барып жатырмыз. Енді сөз жоқ деген эмоция. Енді керемет бір суреттің ішіне апарып тастап кеткен сияқты. Мына жерде ұстаздарымыз айтып отыр ғой, ата бабамыз. Бұл жерде қағандық құрмағанда, бұл жерде хандық құрмағанда қай жерде құрады деп. Мына жерде тек енді біраз дүние жасау керек. Мынандай жерде өмір сүріп жатқанымызға Аллаға сан шүкір мадақтар болсын. Керемет. Сөз жоқ, тек эмоция. Мына табиғатты, мына сұлулықты көрген адам бір ғана сөз айту керек қой. Алладан басқа күш қуаттың иесі жоқ деген. Біз бәріміз білетін дұғада. Қандай ғажап, қандай керемет. Бұл жерлерге қарап отырып жол бойы тәфәккүр қыласың ғой, пікір қыласың. Кейде кезінде біздің бабаларымыз осы жер үшін таласты, осы жерге орда тікті. Бұл жер түрік қағандарының да ордасы болды, Шыңғыс қағанның да ордасы болды, белгілі бір дәрежеде. Ойлаймын да, босқа емес екен ғой. Мына жерге орда құрмай, мал өсірмей, жылқы жаймасаң, өмір бос сияқты ғой. Жалпы Алла Тағала Құранда айтады да, Фирғауын өлді дейді. Фирғауын дүниеден өтті, аспанда жылаған жоқ дейді. Бұл нені білдіртеді? Жалпы жақсы адам дүниеден өтсе, жалпы мынау жер, мынау тұрған аспан барлығы ол адамды аңсайды екен да. Оны жібергісі келмейді екен. Себебі мына жердің үстімен дәретпен жүру, пайғамбарымыздың хадисіне сай, ол ғұсылмен жүру аманат, а дәретпен жүру сүннет болып табылады да. Жердің бетін дәретпен басқанның өзіне жер куәлік етеді. Абдулла ибн Аббас айтады, қай жерде адам намаз оқыса, сол жер оған қияметте менің үстімде намаз оқыдың деп куәлік етеді дейді да. Және де біздің өйстіп азан шақырған кезде де, мысалға, бізді қандай өсімдіктер естейді, қандай талдар естейді, барлық ойлаңызшы, куәлік етеді екен. Тастарға дейін куәлік етеді екен да. Субханалла, біз оны білмейміз ғой. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде табиғат жайында бүйтіп айтады. Тусаббиху лаху самауату сабу вал арду ва ман фихин ва ин мин шайин илля юсаббиху бихамдихи валакин ла тафқахуна тасбихахум дейді. Аспан мен жер дейді. Оның арасындағы осы бүкіл жаратылыс Алла Тағаланы ұлықтап, оған зікір айтады дейді. Бірақ та сендер ол зікірді естімейсіңдер, түсінбейсіңдер дейді. Субханалла, қараңыздар. Мынаның барлығы Алла Тағаланы ұлықтап жатыр. Мынаның барлығы Аллаға зікір айтып жатыр. Және де біз де құлшылық жасасақ, осы жер үстінде дұрыс басып, нағыз мұсылманша өмір сүретін болсақ, бізге де ертең осы қоршаған орта куәлік етеді. Біз дүниеден өтсек, бізді де аңсап, жаңбыр жауып, аспанда бізді іздеумен өтеді да. Сондай өмір сүру керек қой деймін да. Кіреді екенбіз, ар жақта осы жерге қалдырады екенбіз да. Ең қызығы мына жерде Ресей, былай Қытай, мына жақ Моңғолия. Шекарада тұрмыз. Ең әдемі қазір көрсететін нәрсем, көріңіздер.
Рахман Қайнары жақтамыз, Рахмановский ключи деп айтады ғой. Дәл сол жерлерге келдік, Аллаға шүкір. Өте ұзақ сапар болды. Негізінде біраз жерлермен көтеріліп, жол жоқ жерлермен енді машинаң үлкен болмаса көтерілу қиындау, бірақ кобальттар көтеріліп жатқанын көрдік та. Және де осы жерде Рахман Қайнары жақтарында мына жерде Құддус деген мешіт бар міне. Құддус деген мешіт, Алла тағаланың көркем есімі берілген екен. Бұл мешіттің ерекшелігі неде? Қазақстан бойынша ең бірінші таң намазын оқитын мешіт бұл. Қазақстан бойынша ең бірінші таңның уақыты осы жерде кіреді. Яғни ең бірінші күннің сәулесі осы жерге тиеді да. Көрдіңіз бе? Сол үшін осындай бір ерекше жерлердеміз. Құдай қаласа келген болсаңыздар, осы жерге келіп намаз оқып кетіңіздер. Рахман Қайнары, Рахман көліне бір подкаст түсірейік деп жатырмыз, Құдай қаласа. Сонау Алматыдан, Ақтөбеден, Атыраудан осы нүктеге келіп осы елге бір шамалы өзгешелеу болсын деп келіп жатқан жайымыз бар енді. Қаншама еңбек, қаншама тер болып тұр ғой. Алла соның жемісін дүние және ақыретте көруді нәсіп қылсын, Құдай қаласа. Сіздерден тек қолдау болса, демеу болса, анау астына жазатын жазып, лайкын басып, тарататынына таратып отырсаңдар, нұрсымен нұр ғой. Біздің демеушіміз, серіктесіміз Ниет Хадж Умра компаниясы. Умра жасаңыздар, қажылық жасаңыздар. Рахман көлдеріне келдік. Қазір бізде артта керемет көрініс. Бірінші көл болса, екіншісі мына подкаст. Біз мына жобамыз Жол Тревел және Жұма подкасттың коллабымен болып жатыр ғой. Соған біз мына подкастымызды бастадық. Қазір көрсетеміз сіздерге қалай болып жатырғанын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Садақаллахул азим. Алла тағала бұл қасиетті Құран кәрімде бұл аяттарда айтады. Ей адам баласы дейді. Сендерді жаратқан, және де сендердің бұрынғыларды жаратқан Алла тағалаға құлшылық қылыңдар. Сол кезде сендер тақуалыққа жетесіңдер. Ол Алла жерді сендерге төсеніш етіп берді, аспанды сендерге тіреу етіп жаратты. Және де сол аспаннан жаңбыр жаудыртып, сендерге жерден өздеріңе пайдалы болатын, өздерің қоректенетін, ризық болатын өсімдіктерді, көкөністерді сендерге шығарып берді. Осының барлығын білгеннен кейін Алла тағалаға ешкімді де тең қылмаңдар. Яғни Аллаға серік қоспаңдар деген сөз. Қандай керемет аят. Осындай әсем табиғатты көре отыра, осындай Алланың ұлықтылығын сезе отыра, Аллаға ғана құлшылық ету керек екенін сезесің. Керемет табиғатта. Нанда бар қой қатар. Біздер сол әлі Берел ауылындамыз. Түнде Елдосты шарп салдық. Себебі ол кісі шаруалар болды да Өскеменге қарай кетіп қалып, бүгін Өскеменнен Астанаға, Астанадан арға Жезқазғанға жол тартады. Біздер таңғы асымызды ішіп, мынау үшінші күн осы облыстың аймағында, осы ауданның аймағында жүріп жатқанымызға Құдай қаласа қазір енді мынау кеше келерде басқа жолмен келдік. Енді басқа жолмен қайтып ары қарай Семейге, Құдай қаласа Семейден ары қарай Абайдың туған жеріне Жидебайға аттанамыз. Ас болсын, таңғы асымыз осылай болып жатыр. Бізден бірге болыңыздар. Жидебайдың бір ерекше. Ал осымен біздің Берел ауылындағы сапарымыз тәмам. Ары қарай жолға, ары қарай Семей Өкештен қарай жолға шығамыз. Үлкен азамат болыңдар. Пока. Пока. Жарайды. Әдейі бір локацияға келдік. Қазір осы жерде суретке түсіп фотосессия жасаймыз. Мынаны қарасаңыздар, не деген локация. Керемет, енді көз тоймай жүрміз ғой, қанша күн бойына осы Алла тағаланың берген
табиғатына суретіне тамсанып мынандай мая шөптер барып қойыпты. Мая шөп біз енді қазір қалада тұрып жатқанымызға 12 жыл болған екен. Өзімізде ауылда өстік, ауылда мая шөп ордық, малға бердік дегендей. Дегенменен мына жазықтықтың өзінде, таудың етегінде жиналған мая шөп өте сұмдық, ғажап әдемі көрінеді екен. Бір жағынан балалық шақты еске түсіріп, пішеннің иісін, біздің жақта пішен деп айтады мына мая шөп. Пішеннің иісін иіскеп рахаттанып отырмыз да. Алла тағала енді осы табиғатымызды аялауды үйретсін бізге. Қатонқарағай ауылына келіп жеттік. Әжеттер үлкен ауыл екен, керемет. Қазір біздерді ауылдың жоғарысынан түсіреміз. Не шинаматаш. Біздің дөңгелегіміз кешеден бері бір сумай жатыр. Соны бір тексертіп алайық, нетіп алайық деп қаратып алайық. Барымыздың тұяғы сыр. Өткен ары қарай жол ұзақ. Семей бар, Алакөл бар, Алматы бар, қайтуымыз керек. Артқы дөңгелектер сумай тұр. Екі машинада дөңгелектен проблема болып жатыр ғой. Кеше мені инстаграмға салып дедіңіз. Қазір енді біздің жолымызда Стамбулға, Баянауылда ол шабарман жасырынып қаржылардың арасына кіріп кетеді. Қаржылардың арасына кіріп бара жатып, адресті де паспорт тексереді екен. Атыраудан өтіп жатсаңыздар, Ақтөбеден өтіп жатсаңыздар, Алматыдан өтіп жатсаңыз, осы жігіттерге хабарласыңыздар. Атырауға келсеңіздер, өзіміз Атырауда болсақ, осылай бір айранымызды бере алатындай жағдайдамыз. Қойсайық. Жігіттер, Қатондамыз. Қатонның жігіттеріне, шығыстың жігіттеріне, жалпы қазақтың жігіттеріне мың алғыс. Осылай сапарымызды демеп, қолдап, өздерінің қонақжайлықтарын танытып жатқандарына біз ары қарай Семей, одан әрі Женеваға жолға тарттық. Қатон, алға! Мұқағали со Қаратөбеден жаңағы мұхиттар шықты. Мұқағали со Қаратөбенің Саралжын деген ауылына қонаққа барыпты. Енді білмейді ғой, бірінші рет баратыр, іште күдік пен күмән дегендей. Бірақ жаңағы Саралжынның жігіттері үлкен қонақ қылыпты, риза болыпты. Сонда Мұқағалидың айтқан сөзі бар. Саралжын жері дүр екен, жігіттері де ірі екен, махамбеттер мен мұхиттар тірі екен, әлі тірі екен деп. Сол сияқты біз де қанша километрден осы Абай мен Шәкәрімді жерін көргенде Абай мен Шәкәрім әлі тірі екен деп кетіп бара жатырмыз ғой. Алла разы болсын жігіттер сіздерге. Біз Қатонқарағайдан өттік. Қатонқарағайдың шекарасы ары қарай жолға аттанатын боламыз. Осы жақтағы халқына, бауырларына, жамағатына алғысымыз шексіз. Ең керемет Қазақстандағы ауылдардың бірі. Келіңіздер, көріңіздер. Жігіттер бізге сыйлықтар бар екен. Қатонның машалла. Қатонның ұяды ал. Алла разы болсын. Әулиелер жасында жүрсең, дүние өзі ізіңнен қуады. Алла разы болсын жігіттер. Қатонның балы. Енді мына YouTube көрермендер осы ауылды барынша мақтадық енді. Осыдан кейін туристер ағылмаса білмеймін енді. Иә, сол. Жол ой айтып келе Елге пайдалы болайық, самое главное. Ең бастысы елге пайдалы болайық. Мына жерде енді батыстан, шығыстан, оңтүстіктен, сырдан жігіттердің бәрі жиналғанда осы бір мүдде, бір ортақ тіл баршамызды қосып тұрған. Алла разы болсын.
Болды онда, уақыт ұстамайық иншалла. Біз ана жарық кезде біраз түсіретін нәрсе түсіріп алайық деп тұрмыз да иншалла. Дұрыс иншалла. Назеке, танысқаныма қуаныштымын иншалла. Керемет жерге келіп Зайсан көліне. Дронмен кадрлар көрген шығарсыздар. Дәл сондай болып тұр. Қазір дронды әдемілеп ұшыруға болады деп бірақ кезде Алланың қалауы жел болып тұр. Бірдеңе болатын биік ұшыра алмадық. Негізі мына тау, мына көл. Бұндай табиғат негізі сирек кездеседі. Бір жазбада естіліп жатыр еді. Ресейде Махачкалада, Сочида осындай таулар, қасында су бар жер, ана бар деген сияқты. Ал онда біздің елде бар. Айтадым ғой, мешіттен тоқтадық, шаматып. Бұған пакет керек жоқ, мынаған керек пакет. Біз қазір Семейге бара жатып жолда көлігіміз жөнделмей жатыр. Дөңгелекті қазір шиномонтаж іздеп желімдеуге алып кетті жігіттер. Енді айта кететін, қазір біздің Шығыс Қазақстанның шекарасына орналасқан Құлынжан ауылы Самар ауданындағы орталық мешітіне келіп жатырмыз. Осы жердегі жамағаттар, имамдарына алғыс айтқымыз келеді. Бізге көмектесіп, көрші ауылдан жаңағы мамандарды, көлік жөндейтін мамандарды топ беріп, хабарласып, ұйымдастырып жатыр. Алла разы болсын. Қазір мешітті имамын көрсетейін сіздерге. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Есіміңіз? Қанат. Біздің көлік мешіттің алдында.
осы мешітте шам намазын оқып алдым. Алла разы болсын осы мешіттің қызметкеріне, имамына көмектесіп жатыр. Жаңадан салынған мешіт әдемі, әлі де құрылыстар бітпеген екен. Керемет енді. Жаңа бізге қолдап көмектесіп жатқан имам кісіні бір қуантып, Сұлтан ұстазымыздың сирек кітабын сыйлайық деп отырмыз. Так, кітап бізде багажда пачка кітап жатқан, иә? Көке? Міне. Көке, сізге бір жігіттердің атынан Алла разы болсын сыйлығыңыз бар. Нұрсұлтан ұстаздың сирек кітабы, Пайғамбар саллаллаху өмірбаяны, жаңадан шыққан кітабы. Осы жаңа біздің жігіттердің ұстазға қызмет етіп жүрген жігіттердің еңбегі ғой. Ұстаздың қаламын осындай кітап қылып басып шығарып дайындап көмектесті. Әрдайым өзімізде алып жүрік сапарда. Осы кітапты оқыңыз, енді пайдалы болсын. Конечно, оқимын, обязательно оқимын. Хадия сізге. Я осындайдыр қолға тигізсе болды ғой. Бірінші томы. Бірінші томы. Бұл негізі 4 томдық кітап бұл. Алла қаласа бірінші томның үстінде екіншісі дайындалып жатыр, ұстаз жазып қойды. Ендігі соң жігіттер реттеп жатыр, Алла қаласа баспаға дайындап. Шипасын берсін енді, аман есен шығып. Біздер мынау Өскемен, Шығыс Қазақстан облысынан шыға алмайтынбыз. Осыдан кейін дөңгелегіміз жарылып бір көлігіміздің. Оны жөндейтін жер таппай Самар деген ауданда жүрміз. Сол жерде бір 4 сағаттай айналдық. Аллаға шүкір осы жердегі жігіттердің арқасында сварып таптық. Өшіне амандаштың рет жөнін тауып, сонымен жасадық. Бірақ Қалбатау деген жерге дейін барып демаламын болып шештік өткені. Семейге барып демалуға қашан шамалы уақыт дегенмен бірақ ұзақтау өткен тұр. Ол жерден тамақтануымыз керек, демалуымыз керек. Біз енді ол жерге жетіп алу үшін жағдай мынандай болып тұр. Негізі жгут мына жерге тығылады ғой, мынандай жерге. Мынандай жерге тығылмайды. Бірақ енді бізге жету керек. Сондықтан осы нәрсемен Құдай қаласа жетіп алуымыз керек. Алла қаласа. Сол осындай дүниелер, осындай рисктермен жұмыс, Аллаға шүкір, сапар тамаша өтіп жатыр. Өзінің қиындығымен, өзінің машақатымен. Алхамдулилля. Екінші машинаның дөңгелегі жарылып қалды. Алхамдулилля. Аллаға шүкір, кәдімгі машақатын, жолдың машақатын кәдімгідей сезініп келе жатырмыз. Осылай. Сапар деген машақат хадисте айтқандай. Еңсеміз түсірмейміз. Умра машақат, сапар машақат деп айтатыныңыз бар еді ғой? Бар. Өзім айтатын едім осыны постоянно. Әрбір сапарда, әрбір сапардың өзінің бір тәтті қызықтары болады, қиыншылық. Кейін еске алып қарасаң, түкке тұрмайтын нәрселер болып шығады. Ау! Спальный мешоктарды бүгін пайдаланамыз қазір, Құдай қаласа. Еште өтеміз. Мына қара. Сонымен болмады. Дөңгелек 1 сағаттан кейін Көкпекті деген жерде машина жалпы қалды ғой. Содан эвакуаторды сөйлесіп, Қалбатауға дейін алдыратын болдық. Алла разы болсын, мына жақта бір бізді қонақ қылып күтетін жігіттер бізді күтіп бір кафеде, одан ол кафеден кету керек болып, бізге кафенің кілтін ұстап кетті ғой, ішіне тамақ дайындап. Сол кафенің тамаққа келіп жатырмыз. Түн былай әр жерден іше беруге болады, бірақ барлық жер жабық, халал жер қиын. Біздің енді немізге сеніп, имандылығымызға сеніп, сонымен кафенің кілтін ұстап кетіп, кафенің кіретін есігін таппай жатырық. Ал арттағы машина қалып қойды енді. Ол жерде Санат пен Әзиз қалды. Құдай қаласа олар келеді. Осының ішінен енді тамақтанып, сосын осы жерде мешітке спальный мешогымызды алып демаламыз. Осылай сапардың қызығы, машақат, шаршадық. Оңай емес. Жалпы не әдемі, бірақ шандай өзінің қиындығымен, өзінің несімен әдемі өтіп жатыр. Сол ішке кірейік. Осы іштен таң намаз оқып, Құдай қаласа тамақ ішіп.
мына кафенің несінен кухня жағынан кіріп жатырмыз. Кілтті не істедік, алдық. Дастархан жасап кетті ма? Машалла. Намаз оқып алайық, сосын дастарханға отырайық. Ой, бәрекелді, бәрекелді. Бәрекелді. Алмайсыңдар дейді, мандың жылтып жеген береді. Дапан жейді, жылтпай ұра береміз ғой. Намаз оқып қойды. Давай. Қарда ұшып тұр. Болды. Келіп тұра ма? Сіз өзіңіз мешітке келіп тұрады. Ақсақалдар бар ма өзіңіз сияқты? Бар. Көп пе? Жоқ. Қазақтың ақсақалдары азы келіп тұр ғой. Екі мешіт бар, аяқ жақта бір. Тағы біреуі бар ма? Жаңа мешітті? Бұл ауылда көбіне наймандар тұратын шығар, Керейл. Наймандар тұрады. Керемет. Жас жамағат бар шығар арасында. Енді біз жолаушылатып келе жатып көлігіміз бұзылып қалған. Тұлпарымыз тұяғынан сүрініп. Бізге болады ғой, ер жігіттің басына. Әлбетте. Жолаушы өзі қазақ сапар шегіп жүрмін деп айтады ғой. Сапарға шықтым демей, шегу деген өзі бір қайғы шегеді, уайым шегеді, сапардың да ауыр зат екенін білдіріп тұр ау қазақ. Рақат қой. Ата бізге жолаушымыз ғой енді. Үлкен кісінің батасын беріп жіберсеңіз, мына көлігіміз тәуір болып, аман есен елдерімізге жетейік. Бісміллах, Құдай оңдасын, әбдей қолдасын. Астына алалық бетін бастарын амандық болсын. Көліктері аман болып, тарақаның бәрінен сақтасын. Әумин, әумин. Что делаете это? Былай болып жатыр жағдай. Жолдың машақаты, қиындығы, Әзизжанда настроениесі көткен, түрі ағып кеткен. Енді Әзизжанда бір опытный, бір жаңа жолдан жол қоймай, әрбір неге шығып жүрген жігіт емес. Енді бұл да енді өсіп жатқан түрі үлкен көргенмен өзіміздің ініміз ғой, жанымызда жүрген. Низкопрофильмен негізі үлкен таутасты араламау керегін мен білемін, бірақ енді мән берген жоқпыз. Соны тек комментарийді жеп қоймаңыздар. Сөйтіп, түнде жасаған жерден эвакуатормен машинаны мына Жарма ауданы, Абай облысы. Мынау қандай еді аудан аты? Қалбатау, Роза Рымбаеваның туған жері. Сосын Дәулет Тұрлыханов ағамыздың туған жері екен. Осы жерге келдік, содан жаңа дөңгелек жасадық мына дөңгелекті. Ол болмады ақыр. Сонымен запаскысын салып жатырмыз. Запаскысы сәл бір размер төмен 21, мынау 22-лік. Одан ана баллоны кілт келмей қалды. Сонымен сөйтсек ол артында бар екен. Сонымен Алла қалауымен әйтеуір өзі бір несімен болып жатыр иншалла. Келді ма? Келді. Құдай қаласа енді Семейге жолға тартып, Семейде бүгін демалып барып, орналасып. Таңертең шығамыз иншалла. Бүгін машиналарды жуайық, заттардың бәрін салайық.
машинаны жуып, өзімізді жуынып, кір киімдеріміз болса жуып. Өйткені алда әлі 2-3 күн сапар бар. Бұл сапарды соңына дейін жеткізгім келіп тұр мен. Иншалла Алланың қалауымен, Алланың жәрдемімен жарты жолдан қайтып кетпей, до конца добивать еткім келіп тұр, Алла қаласа. До конца! Амин. Сіз қалай, амансыздар, жақсыздар, бала шаға бәрі жақсы аман қоя. Шаршап қалған жоқсыздар ма? Жолдың машақаты, жолдың несі. Сол. Ешкім бір машақат. Құрметті ағайын, біз Семейге кіріп келе жатырмыз. Қазақтың рухани ордаларының бірі ғой, Семей деген. Бұл жерде Абай дүниеге келді. Абайдан бөлек Алашорданың бірінші астанасы Семейде орналасты. Сондықтан Семей туралы әрбір қазақтың ішінде бір алабөтен сезім болуы заңды. Құдай қаласа ертең сол Абайдың Жидебайдағы үйіне барамыз, көреміз, Құранымызды бағыштаймыз, сосын әрмен қарай сапарымызды жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бізде рухани сапар жалғасуда. Бүгін міне Алаштың астанасы Семейге келіп қалдық. Семей қазақтың рухани астанасы, жүрегіміз алабөтен. Енді Семей деген кезде көпшілік, тіпті біздің қалың қазақтың өзі, бұл Семей Палатинскі бекінісінен шыққан бұның тарихы деп түсініп жүрген қазақ аз емес. Бұл қате пікір. Қазақтың астанасы, қазақтың рухани жерінің тарихы оншалықты қысқа емес. Жалпы Семей туралы алғашқы тарихи деректер арабтың атақты, исламның, мұсылманның атақты жазушыларының кітаптарында келеді. Әсіресе осы ислам ренессанс өскен кезде жағрафия кітаптар бар, яғни география кітаптар бар. Соның ең үлкендерінің бірі Худудул Ғалам деп аталады. Сол Худудул Ғалам кітабында, яғни әлемнің шекарасы деген кітапта Семей туралы, осы ертістің бойындағы қалалар туралы жазады. Сонда ертістің бойында 10-нан аса қала болған дейді. Имақия деген осы жерде Қимақ мемлекетінің астанасы болған деседі. Кейін барып бұл біздің солтүстік көршіміздің Семей Палатинскі бекінісін салғаны ол 18 ғасырлардың ар жақ бер жағы ғана. Яғни 1640 жылдары бұл жер туралы орыстың атақты зерттеушісі Миллер жазып қалдырады. Бұл ертістің бойында бір қанша қала бар екен, және осы қалалардың барлығында тастан салынған мешіттер бар екен. Бұл 17 ғасырдағы дерек. Кейін артынан бұл жерге кешегі Өскеменге жоңғар хандарымен талас тартыс болды ғой біздің қазақтың. Кейін артынан қайтарып алды. Осы қайтарып алған жерде қазақ қайта қоныстанды. Кейін бұл жерлерде өзіңіз білетін Абай дүниеге келді. Енді құрметті ағайын, біздің қазақ даласындағы медреселер барлық мұсылман әлеміндегі білім беру жүйесі сияқты Иптидайя бастауыш мектеп, Санауия орта мектеп, Хусусия Рушидия колледждің деңгейіндегі мектеп және Ғалия ұлы мектеп болып бөлінген. Енді біздің Абай атамыз, біздің қазақтың ақын жазушыларының барлығының өмірбаянында әдебиетте жазылып тұратын, бала кезде оқыған ауыл молдасынан хат таныған деген сөз бар ғой. Бұл Иптидайя бастауыш мектептің білім беру жүйесі.
оны тамамдағаннан кейін осындай қалалық жерлерге келіп санауия, сана деген екінші деген сөз, орта мектепті келіп оқитын болған. Біздің Абай атамыз осы бітірген, білім алған санауиясы біздің артымызда тұрған мешіт Ахмет Риза, оның ар жағында сол Ахмет Ризаның медресесі бар. Абай атамыз өзінің сөзінде айтады ғой, жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім дейді. Енді бұл арада осындай білім қалдырған Абай неге осындай өкініш білдіріп тұр? Өйткені ол Рушидияны, Ғалияны оқымай қалғанына іштей өкінді деп ойлаймын. Өйткені ары қарай жауабында айтады ғой, баламды медресеге біл деп бердім, атақ абырой шен алсын деп бермедім дейді. Міне артымызда тұрған тарихи ғимарат, сол ғимарат. Бұл мешіт Семейдің ең көне мешіттерінің бірі. 19 ғасырда салынған. Жалпы Семейде бұдан да ерте мешіттер болған. Өткен видеоларда айтқанымыздай, Худудал ғаламда бұл жерде үлкен мешіттер болған жазған Қимақияда, Имақияда. Кейін 14 ғасырда Әмір Темір бабамыз бұл жерде 7 мешітті қалпына келтірген дейді. Бұл 7 мешіттің бар екенін жаңа Миллер деген Ресейдің тарихшысы тауып, бұл нелерді тексеру керектігі жөнінде деректер қалдырады. Бірақ кейіннен 19 ғасырларда бұл мешіттер жаңадан салынған. Мына мешіт татар көпестерінің Осман империясынан архитектор шақырып салдырған деседі. Стильдерін бәрін қарап тұрсаңыздар, бұл Ресей империясының барокко стиліне жақын, бірақ соңғы 19 ғасырдың аяғындағы олардың стильдері классицизмге ауысады, архитектуралық стильдер. Соған келеді, яғни Ресей империясының аяғындағы архитектураның классицизм түріне. Осы мешіт дәл қазіргі уақытта Семей қаласында қызмет атқарады екен. Міне тарихи мешітіміз. Сонда айтам да, біздің табиғатымыз барлығы осы еліміз деген кең далада оны істепкен ғой. Кешеден бері осы 6 айдан бері Атыраудан бермен қарай келе жатқан кезде армандаушы ек, осы жерлерді көріп кетсек екен деп, Абайдың туған шәкәрімнің туған жерін. Кешеден бері осы алдымыздан шығып танысақ та танымасақ та аңқылдап қазақтың ауылынан, Бауыржан ағамыз айтқан, қазақтың ауылында әлгідей қымыз алып шығатын, айран алып шығатын дәстүрі қалды мекенде. Сол дәстүр қалған екен шынымен де. Кешеде анау Берелге барсақ та, Қатонқарағайға барсақ та, айжы мына бүгін Семейге келіп жатсақ та, осы қымыз алып жүгіріп жатсыздар алдымыздан. Дәл осындай құрметті Алла нәсіп етсе, біздің ауылдан өтсеңіздер де көрсетеміз. Ақтөбеге келсеңіздер де Ақтөбе хабарласуларыңыз болады, Атырауға келсеңіздер де. Ең алғашқы сәулесі күтіп алатын ауылдардан болып тұрады. Біздер Абайдың үйінен шығып, Абай ауданы, Абай облысы, Қарауыл деген аудан орталығына келдік. Бұл жерде енді Абайдың 180 жылдығы жалпы бұл облыста тойланып бастап кетті. Соның бір жалғасы, мына жерде Абайдың 180 жылдығына орай Қарауыл ауданында осы мерейтойдың құрметіне 180 ағаш үй дейді, бір жерлерде қара үй дейді. Қазақтың осы бір ата бабамыздың орналасқан, осындай көшпелі қазақтың орналасқан үйі, сол қара үйі тігіліп жатыр, 180-і. Енді бұл толықтай тігіліп үлгермепті. Біздер ертерек келіп қойыппыз. Бірнеше күннен кейін деді екен, бірақ біздің сапарымызды ары қарай жалғастыруымыз керек. Сол жерде де осы бір мерейтойдың алдында осы жерге келіп бір түсіріп сіздерге ұсынып жатырмыз.
Осы мінекей Абай облысы Абайдың 180 жылдығы осылай тойланайын деп жатыр екен. Бисмилля. Біздер Жидебайға Абай мен Шәкәрімнің туған жеріне келдік. Абайдың Шәкәрімнің мемориалдық кешені осы жерден бастап жатырмыз. Осы жерде Құран бағыштап Абай атамыз кейін музейіне, үйіне, Абайдың туған жеріне сол жерлерді көреміз, Құдай қаласа. Міне, қазақтың ұлы ақыны, данасы Абайдың еліне осылай сапарымыз жалғасуда. Абай атамыздың, Шәкәрім атамыздың өзінің ұлдарымен жерленген жер екен. Мынандай кесене етіп жасап қойған екен. Жоғарыда зират орындары бар. Аталарымыздың рухына Құран бағыштаймыз, Құдай қаласа. Абай мен Шәкәрім қажының зиратынан шықтық. Бұл жерде Зере анамыз да, Ұлжан анамыз да, Еркежан да осы жерде жерленген екен. Бәріне Құран бағыштап шықтық. Жаңағы айтқанымыздай, қазақ қандай болуын Абай қалады. Яғни Абай қандай қазақты көргісі келді деген сұрақ туындайды ғой. Абай шын мәнісінде оқыған, тоқыған, қараңғы емес, қазақты көргісі келді. Абай айтады, бәріміз ху-хай деп тариқатқа кірсек, заводты кім салады, егінді кім егеді деп айтты. Сондықтан Абай жұмыс жасаған қазақты көргісі келді. Абай айтады ғой өзі, мынау Құран бағыштайтын бала, қазақ бала болса екен дейді менде. Не үшін сенде бала, мақсатың қандай балалы болудың десе, артымнан Құран бағыштаса екен деп айтады дейді. Сен бүтін қазаққа еңбек ететін болсаң, яғни осы қауымға еңбек ететін болсаң, жақсы болсаң, қай мұсылманның баласы саған дұға бағыштамайды, Құран бағыштамайды деп айтады. Сондықтан біздің балалы болудағы мақсатымызды да Абай өзгерткісі келгенді. Мал мүлік үшін емес, басқа үшін емес. Міне бізде қаншама километрлерден Алтай мен Атыраудың арасынан тіпті арғы бергі ағайын халықтардан келіп Абайдың басына Құран бағыштап жатыр, мынандай жауынды, нөсерлі, жаңбырлы күнге қарамастан да. Сондықтан Абай өзінің ісімен шұғылданатын, қала салған, мемлекет салған қазақты көргісі келді. Біз мемлекетімізді құрдық, қалаларды салдық, бірақ оның барлығының тұғырына өзіміздің қазақ қашан қонады екен деп күтіп жүрміз. Әрбір салаға, IT саласына болсын, әскер саласына болсын, ғылым саласына болсын. Осыны ұмытпау керек біз Абайдың 180 жылдығын тойлаған кезде. Жидебай деп айтып жатырмыз ғой, негізі бұл жердің атауы Шыңғыстау деген жер болған. Өзі Абай Шәкәрімдердің несін оқысақ, аталарымыздың өмірбаяны Шыңғыстауда дүниеге келген еді. Шыңғыстау деген ескі атауы. Музейі Абай атамыздың осы жерге дауысын қойып қойған, қара сөздерін. Өзінің жанында дауысы емес әрине. Мінген ат арбасы, көліктері қазір музейін көретін боламыз. Кеттік. Енді дәл қазіргі уақытта мынандай сөздер шығады ғой. Абай ұлы болды ма шын мәнісінде, әлде оның заманында да басқа
абай сияқты ойшылдар болды ма деген сөз айтып қалатындары бар да. Алдында бір жерде қарап отырсақ, абай жоғары еді, ыбырай жоғары еді деп талас тартысқа тап боласың. Я болмаса Махамбетті абайдан биік қоям деген сияқты. Мен өзімнің жеке пікіріме салса, мен шәкәрімді биік қояр едім абайдан. Бірақ мына нәрсені түсіну керек та. Дәл абайдың өлеңдерінде де, сөздерінде де дәл қазақты қауым қылып ұйыстыратын абайдай айтқан ешкім жоқ. Абайдың шығармашылығында не бар? Абайдың шығармашылығында қазақтың қалай мемлекет құралу керегін жазылған. Абай қазақтың қандай мемлекет құрса қандай халық болу керек екенін жазған. Қазақ мұсылман болса қандай мұсылман болу керек екенін жазған. Абай деген экономиканы, қалаларды қалай салу керек екен, завод, фабриканың барлығының жолын көрсеткенді. Дәл абайдың заманында теологияны, социологияны, политологияны, яғни саясаттануды, экономиканы барлығын қамтып жазған адам мен абайдың заманында көрмеймін. Иә, Ыбырай мектеп салды, бірақ ол ырғызда, локалды болып қалды. Махамбет халықты жинады, бірақ ол Еділ мен Жайықтың арасында еді. Ал Абай Алтай мен Атыраудың арасындағы барлық оқыған тоқығанның санасын ашты. Бұлайша айтқанда Абайдың бағасын алашордалықтар берді ғой. Мағжан өйткені былай дейді: шын хақым сөзің асыл, баға жетпес. Бір сөзің 1000 жыл жүрсе дәме кетпес. Өзіңдей хакім болған ұлық заттың әлемнің құлағынан әні кетпес дейді. Сол Мағжан құсап ешкім ондай артық баға бере алады деп ойламаймын. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Кішкене салқын тигізіп алдық, сапарда жүр. Біз Семей қаласына шығып бара жатырмыз. Алла қаласа Алакөлге, Үшарал қаласына қарай жолға тарттық. Семей қаласындағы бауырларға, тұрғындарына рахмет көп деп өтті. Семей қаласының тұрғындарына, бауырларына рахмет көптен көп. Қонақ көп күтіп, жақсы қарсы алды. Алла разы болсын. Енді біз қазір Жанармай бекетіндеміз. Көліктерімізге май құйып, осы жерден тамақтанып, сапарға шығып жатырмыз. Табылды ақынның айтатыны бар ғой: біздің қырда қыдырса егер бір жаздай, талай ақын кетер мекен жыр жазбай деп. Кеше Өскеменнен, Алтай тауынан түсіп келе жатып Семейге келсек, Семейдің жартысы қыр екен ғой, қазақтың қыры, қазақтың даласы. Бұл да бір біздің ерекшелігіміз ғой. Сол Абай өсірген қырды, Абай өсірген даланы көріп келе жатырмыз. Міне Абай жүрген жол, Абай ойнаған қыр, Абай ойнаған дала.